Абу Ханифа мазхабынан өзінен бөлек үш мұштахид мұтлақ шықты. Мұштахид мұтлақ дегеніміз әр қайсы имам Малик, имам Шафиай, имам Ахмад сынды ғалымдар. Әр қайсы үлкендігі. Бірақ соның біреуі де егер Абу Ханифаның қателігі болса айтып кетер еді. Мазхабта қателігі болса, мен мазхабқа кіріп көрейікші. Фиқта қателігі болса міндетті түрде үш мұштахид айтып кетер еді. Мына жерінде қате деп. Бірақ үш мұштахид та үстінен қолдау жарай. Яғни Абу Ханифа мазхабы былайша айтқанда төрт ірі мұштахидтің жазған мазхабы. Төрт ірі. Енді сізге сұрақ. Бір ғалым абзал ма, төрт ғалым абзал ма? Бір ғалым немесе төрт ғалым. Қараңызшы, бәрін дәрежесі бірдей десеңізші жарайды. Әлбетте төрте, өйткені төрте төрт жақты ойлайды. Шафии, Малики, Ахмад, Ханбали мазхабтары толығымен дерлік бір адамдыкі. Жекеленген адамдардыкі. Ол кісілер имля арқылы уағыз айтатын, сабақ айтатын. Имам Малик отырады, халайық жазыңдар дейді, осындай осындай мәселе дейді, жұрт жазып алады, болды. Бітті. Бір өз айтатын. Имам Шафии дәл солай айтатын. Ахмад Ханбал дәл солай айтатын. Абу Ханифа олай айтпайтын бауырлар. Біліп аңыздар, Абу Ханифа олай айтқан емес. Абу Ханифа рахматулла алей халыққа дін айтқан кезінде өзінің үлкен ғалым болған шәкірттерін алға отырғызады деген, алқа қылып. Сөйтіп ортаға мәселе тастап таластырады екен. Не айтады? Кім осы мәселе жөнінде хадис айтады? Барлығы дерлік хадис айтылады. Ана жерде әбден тексерілгеннен кейін сол хадисті ортадан келісіп жамағатпенен сосын барып жазғызады екен. Ойлаңыз, е? Оған дәлел Манақиб Абу Ханифа кітабында айтылады. Абу Ханифаның бір шәкіртіне ұрсып жатқанын көрдім дейді. Бір кісі айтады. Ол кісі былай деді дейді. Сіз дәптерінде мәселені көрген ғой. Кешегі біз әлі келісілмеген мәселені неге дәптеріңізге жазып қойдыңыз деп ұрсты дейді. Яғни әлі келісілмеген мәселе, да? Яғни ортадан бәрін келісіп шешетін болған. Басқа мазхабтан ерекшелігін қараңыз деп отырмын мен. Именно кіріспе жөнде әдейі осыған айтып отырмын.